Сәлем! Транскрибер программасын жүктеп аласыздар. Ватсапта, мысалға, дауыс шығып тұрған аудиозаписьті шумда дұрыс естімесеңіздер, жаңағы приложениені тартып аласыздар. Содан кейін «Поделиться» етіп, жаңағы приложениені басасыздар. Содан соң сізді «Окейді» басасыз, сізге аударып береді не айтқанын, жаңағы аудиожазбадағыдай. Вот, ол приложение сол үшін керек, өте ыңғайлы программа. Міне, «Выполняется» деп жатыр. Сіздің аудиозаписіңіздегі сөзді жазбаса жазып шығарып береді, иә. Міне, мен осылай жасадым, маған ұнады. Осы приложениені тартып алыңыздар Ватсапқа. Міне, сәл ошибка шығып тұр, мен екінші аудиозаписьті орысшалап жібердім. Бірінші установить етіп аласыздар. Міне, маған шығарып берді. Если сразу регион Казахстана с лучшими и худшими дорогами назвали в мир. В Казахстане назвали над страной с доступным жильем. В Минздраве заявили об эпидемии гриппа деп айтқан ненің бәрін маған шығарып берді. Осыны істесеңіздер болады. Міне, жазған нәрсесін мен Ватсапқа жіберіп алдым, иә. Регион Казахстана с лучшими и худшими дорогами назвали в мир. Казахстан назвали страной с доступным жильем. В Минздраве заявили об эпидемии гриппа в Казахстане. Білетін программаларыңыз болса, Регион Казахстана с лучшими и худшими дорогами назвали в мир.